сәлеметсіздер оқушылар ата аналар мұғалімдер десем болады ожсб ға дайындық оқу жетістіктерін сырттай бағалау білім беру ұйымына тәуелсіз оқыту сапасына мониторинг түрлерінің бірі болып табылады ожсб жүргізудің мақсаты білім беру қызметтерінің сапасын бағалау білім алушылардың жалпы білім беретін оқу бағдарламаларын меңгеру деңгейін айқындау ошсб бойынша төменгі көрсеткіштер көрсеткен төменде көрсеткен оқушылармен жүргізілетін жұмыстар үлгерімді көтеру үшін тестіге ата аналар мен комиссия мүшелерін қатыстырады пән мұғалімі төмен ұпай алған оқушымен жеке жұмыс жүргізеді сынып жетекшілер ата аналармен пікірлеседі электронды нұсқада тесттер өткізеді нұсқаулар бойынша жіберілген қателіктер анықталып оқушыларға қосымша сабақтар ұйымдастырылады ожсб ожсб Дайын, дайындау тест қорытындысын шығарып үлгерімі төмен оқушылар анықталады үлгерімі неліктен төмен сұрағына сынып жетекшісі жауап іздейді бала тәрбиесіндегі ата ана мен ұстаздың жауапкершілігін арттыру ожсб ға дайындаудағы ата ананың баланың ұстаздың ұстаздың өзіндік дайындығын қалыптастырудағы үйлесімді жұмысты жолға қою оқушылардың ой өрісін дамытудағы ата ананың қызметін қалыптастыру ожсб ұйымдастыру жұмыстары ұйымдастыру кезеңінде мектепшілік бұйрық шығарылады іс шара жасақталады нұсқаулар бойынша тест жасалынады ата аналар жиналысы өткізіледі оқушылардың тізімі жасақталады өткізу кестесі ілінеді сауалнамалар алынады оқушылардың мүмкіндіктерін анықтайды Оршысы баған дайындалуда оқушыға қалай көмектесуге болады ата аналарға кеңес балаңызды қолдап отырыңыз әр жақсы жетістіктер үшін мақтап отырыңыз балаңыздың өзіне деген сенімділігін жоғарылатыңыз себебі бала сәтсіздіктерден көбірек қорыққан сайын қателерді көбірек жіберу мүмкіндігі соғұрлым артады балаңыздың көңіл күйін қадағалаңыз тек сіз ғана оның күйі нашарлаған жақсы сезіп уақытылы қажудың яғни переутомление дейді алдын ала аласыз балаңыз қатты шаршап кетсе демалтуға уақыт беріңіз яғни ойнап келсін жүріп келсін яғни орысшала айтқан свободное время балаңыздың дайындау тәртібін бақылаңыз оның дайындалуы дайындалуы мен демалу үйлесіп жатуы тиіс тамақтануға да назар аударыңыз егер балаңыз қиналса көмектесіңіз негізгі формулаларды және анықтамаларды бөлек бетке жазып жұмыс істеудің үстіне ілікп қойсын енді ожсбның мұғалімге қандай әсері бар ол кәсіби біліктілігін арттырады мұғалімнің әріптестерімен тәжірибе алмасады оқушылармен ата аналармен тығыз байланыста болады сирек қимылдайтын болады үнемі ізденіс үстінде болады уақыт үнемдеуге үйренеді ақпарат құралдармен байланысып отырады